всем привет мальдивыдағы үшінші күннің влогын қарсаңыздар тадам қарасаңыздар қап қарау күйіп кеткенбіз кеше екінші күнде білесіздер ғой біз резортқа барғанымызды сол кезде адышы күнге күйіп суға түсіп загар алдық мына мен алысып зорға тақтым ғой өйстіп тұрад бұл бәле біздің отельдің есігінің алдында өлә есігінің алдында деп ауылда жүрген сияқты отельдің алдында осында попугайлар бар аяқ қолдарын байлап тастаған деп күйеуіміз екеуміз бүгін ешқайда бармаймыз өзіміздің островта жүреміз қарасаңдаршы мальдивы таза мальдивский жігіттер ғой мыналар прическалары бірінен соң бірі өтеді короче бүгін парашютқа мінетін болып шештік күйеуіміз екеуміз мына жерге келіп очередьі алып ақшасын төлеп короче сөйлесіп жатырмын өзімше бәр білгенімді айтып ол жерде уақыт береді екен бір уақыт болған кезде бірақ барады екенсің оған дейін үйге алып кететін магнит анау мынаулар алайық деп ә, сол мальдивының көшелерін магазиндерін аралап кірдік дубайға қарағанда мына мальдивыда жаман қымбат бар ма үш доллар мен бес доллар кейбіреулер даже сегіз доллар болады примерно мың жарым екі мың теңге ғой ең арзаны қой құрсын басқа басқа магнит алу керек туыстар бар таныстар бар дегенде мына жердегі продавецтің миын аталағы жіберді түсір түсір деп түсіріп алдым жынды ма сауда болмаса ол базар емес қой сосын уақытымыз да болып қалды уже келіп мынандай парашютқа мінетін жерге дайындады үстімізге жилеткалар берді мен негізі вообще жүзе алмаймын қатты қорқып тұрмын ойляп парашюттан түсіп кетсек не болады деген сияқты ше қараңыздаршы күш видео дронмен түсіріп берді мынау бізде 80 доллар болды екі адамға яғни примерно отыз екі мың отыз төрт арасы болды сосын пляжға келдік осындай ракушкилард тауып алдым білмеймін мыналарды шығарад ма шығармай ма ойланып тұрмын алсам ба екен ертең аэропортта ұстап алмай деген сияқты ертең біз кететін болған соң ба түнеріп тұр ғой жаңбыр жауғысы келіп күйеуімді қинап тағы да бір видео түсіріп алдым ғой лав деген жазу бар мына жерде құлап бір біріміздің аяғымызды ұрып біраз боқтасып дегендей үйтіп өйтіп бүйтіп жүрмегенше уже -жүр, кеш болды отельге келіп осылай қазымыз бар қалып кеткен соны жеп алдық құрсын ертең қайтамыз ғой ештеңе қалдырмай дымын қалдырмай жеп алайық деп сосын түнде келіп пляжды бір көрдім түнде қандай болады екен деп